Ө, бір дисбаланс деген дүние пайда болды ө, бірінші кезеңнен өтсе астана өз қалтасына кемінде екі миллиондай евро шалады сыйақы легионерлер келеді деп жатыр бір екі легионерлер келеді деді жалпы ян вороговскийдің өзі жылдың соңына дейін өте аз жалаққа астанаға ойнауға келісім берген деген мен инсайт айта аламын осы жерде марин томасотың ойыны маған ұнақыалмай жүр соңғы кезінде астанада болған санжар сейтқазинов мырза келеді деген енді инсайдттық ақпараттар бар лига конференция андрей карповичтің дәрежесін көрсететін турнир ақтыуы деп айтты ең мықты ақтөбе болса ақтөбені бір екі үш деп сеніммен айтуға болады армысыздар құрметті көрермендер бүгін жанкүйер атты подкастымыздың әрі қарай жалғастырамыз тақырып футбол алда еурокубок ойындары келе жатыр қазақстанның төрт бірдей командасы еліміздің намысын қорғайды сондықтан алдағы еуро додаларда қазақстанның клубтарының мүмкіндіктері қандай қандай кезеңге жетеміз шама шарқымыз қандай осы мәселені бүгін спикерлермен бірге талқылайтын боламыз қонақтарымызға сөз берейік қазыбек тайланд және асқар хамиден келіп отыр алдымен енді астана астананан бастасақ өйткені чемпиондар лигасы ең уефадағы ең маңызды турнир болып саналады қазақстан енді соңғы рет осыдан 8 жыл бұрын топтық кезеңге дейін жетті ол кезде де осы астана болатын биыл да сол бұрынғы жаңағы клубтың бапкерлер штабының үзі, григорий бабаян айтып келіп жатыр бұрынғы құрамнан қалған Ас, абзал бисібеков бар сол чемпиондар лигасында жанадан жаңадан ойыншылар қосылып жатыр Ө, астананың елорда командасының биылғы мүмкіндігі қандай неден үміттіміз қазбек өзің бастасаң өйткені қарсылас грузияның динамо командасы ассалаумағалейкум құрметті көрермен құрметті бек асқар Ө, астананың мүмкіндігінен бұрын биылғы кпл дағы астананың дәрежесін атап өту керек астана биыл ы кпл да өте Ө, жақсы өнер көрсетіп жатыр, 15 бес ойында жеңілмей келе жатыр кпл бірінші сатысында келе жатыр және де тұрақтылық пайда болды бұл соңғы үш жылға қарағанда қайтадан бұрынғы басшы келді бұрынғыыы бапкер келді және бұрынғы команда қайтадан келіп жатыр астанаға сол баяғы чемпионский амбициясы бар және еурокубокта жақсы өнер көрсететін астанаға қайтып келіп жатыр деп ойлаймын ендігі кезекте динамо табилиси бұл грузияның неше қаншама дүркін чемпионы ғой оңай қарсылас емес құрамында жаңағы осы жақында өткен еуропа чемпионатының жастар арасындағы чемпионатында өнер көрсеткен ойыншылар бар сол себепті қиындау ойын болады өйткені бірінші матч астанада өткендіктен екінші матчқа байланысты болады барлығы сол тбилисиде шешіледі деп ойлаймын бірақ астананың ә, тбилисиде өтуге қауқары жетеді деп ойлаймын өз ойым асқар сен енді өзің қаншама жыл клубта жұмыс істедің және де еурокубоктарға жаңағы сапарларға бірге бардың командамен біздің қазіргі мына бірінші енді алысқа шаппай бірінші осы динамодан бастасақ астана мен динамоның мүмкіндігін қалай бағалайсың қайсысы фаворит қайырлы күн ба кеш па қалай айтсақ болады енді бек рахмет Айтым. подкастқа шақырған осы бастамаларың ұзағынан болсын бірінші кезекте алдында аман ағамызға арналған подкасттарыңды көрдік Ө, сол бізді шақырып сол кісілердің ізінен кейін осындай подкаст жасап жатқаныңа рахмет ғұмыры ұзақ болсын деп тілеймін рахмет қолдап жатқан басшылыққа рахмет енді астана футбол клубына келетін болсақ өте үм, қиын кезеңдер артта қалды деп ойлаймын себебі команданың бас бапкері Григор, григорий константинұлы бабаян осы жақында берген сұхбаттарының бірінде айтты команда соңғы үш төрт жылдың ішінде еурокубок ойнаған жоқ қой оған дейін ә, енді еуропа лигасының топтық кезеңінде ойнап жүрді чемпиондар лигасында бір маусым өнер көрсетті бір дисбаланс деген дүние пайда болды астанада себебі басшылық құрам қатарынан бірнеше жыл қатарынан өзгерді футбол деген онда ұсақ түйек нәрсе болмайтынын айтып жатыр енді қанша жылдан бері тәжірибе жинаған еврокубоктерде жұмыс жасаған мамандардың барлығы футбол клубынан кетіп қалды енді құрамды айтпаған кезде мысалға жалғыз енді сол чемпиондар лигасында ойнаған өзің айтқанда абзал бийсебековтен басқа қазір құрамда ешкім жоқ былайша айтқан кезде бірақ енді қазақстан футболында тәртіп деген дүние нәтиже алып келіп алып келетінін дәлелдеген осы саян хамитжанов пен григорий бабаян иә константинович бабаян жұбы қазір енді астана футбол клубына келді енді мен жаман емес деп ойлаймын өткен жылы чемпион атанды ол туралы да көп сұрақтар көп мәселелер көтерілді бірақ енді тарихта ойын емес нәтиже қалат деген дүние бар бұл жерде нақты фаворит жоқ себебі енді грузияның командасы ашығын айтқан кезде жас жас команда орта жасқа қателеспесем жиырма екі жиырма үш жас ал астананың құрамында ла лигада доп кеп, тепкен еуропа лигасында ойнағанеурокубоктерде ойнаған жігіттер ойнаған жетерлік ұлттық құраманың бірқатар ойыншылары бар сондықтан астана бірінші кезекте бұл кездесуде тәжірибенің арқасында келесі кезеңге өтуге тырысу керек жаңа қазыбек айтқандай қазақстан премьер дағы соққан голдары ойнаған ойыны жарқын болмаса да таза нәтижеге ойнайтын команда екенін көрсетіп келе жатыр сондықтан мен ойлаймын бапкерлер құрамы осы ойынның алдында нақты бір шешімдер қабылдап жалпы екі ойынға стратегиялық жоспар құрады деп ойлаймын жалпы мен мен білетін бабаян жалпы жоспарсыз жүрмейтін маман сондықтан жаңағы кеше ғана команда құрамына ян вороговский ұлттық құраманың ойыншысы қосылды одан бөлек енді алдағы уақытта да бірнеше ойыншы осы еврокубоктың алдында командаға бірден толықтай сіңісіп кете алатын ойыншылар келеді деген жоспарлануда енді оның қалай болатынын уақыт көрсетеді жалпы ертеңгі жаңағы қазақстан кубогының кездесуі жартылай финалы енді бұл туралы да команда бас бапкері айтты еврокубоктер ойындарының алдында осындай кубоктың жартылай финалдық кездесуін жалпы енді финалдыға шығатын мүмкіндік қой екі командада өйткені келесі жылда барлық команда еврокубокта өнер көрсетеді сол қаншалықты дұрыс деген сауал жолдады мен yeah. де бұл пікірге келісемін өйткені бізде финал қателеспесем қараша айында болады иә қазан қараша айларында болады сол уақытқа мүмкін соған жақынырақ уақытқа кішкене интриганы ә, күзге дейін сақтап мүмкін сол уақытқа ауыстыру керек пе Ғым, бірақ енді Астананы мен ойлаймын осы чемпиондар лигасының іріктеу кезеңі алдындағы ұпайы түгел себебі ақысу мен, сосын тағы да бір қат, қай команда екен есімде жоқ мақтарал мақтаралмен ойындарын алдын ала өткізіп толықтай дайындалуға мүмкіндік алды негізі кубоктың кездесуі алтысы күн сегізі күн өту керек болған оны, оны да екі күн артқа жылжытып алды уақытын сондықтан мен ойлаймын астана жалпы чемпиондар лигасына толықтай дайын болып келу керек осыған дейін тағы да бір айта кететін маңызды жайт осыған дейінгі жылдарда чемпиондар лигасының алғашқы іріктеу кезеңінде астана көбіне жақсы нәтиже көрсеткен жоқ осы еуропа кубокке шықпай жүрген жылдарында бірінші раундтан құлап кетіп жатты енді биылғы жылы мен ойлаймын бірінші кезеңнен өту өте үлкен маңызды осы тибилисиде өтсе онда чемпиондар лигасы туралы жалпы еуропа лигасының топтық кезеңі туралы жалпы еврокубоктердің топтық кезеңі туралы нақты болжамдар жасауға болады енді бұл жаңағы ең не ғой бұл чемпиондар лигасы еурокубоктың кемі біреуіне түсуге мүмкіндік беретін өтсең тіпті жақсы иә ә. және де ә, бірінші кезеңнен өтсе астана өз қалтасына кемінде екі миллиондай еуро ыы ә, ашаалады ә, сыаы сыйақы уефадан бұл дегеніміз кемінде лига конференцияның ә, плей офф кезеңіне жолдама беріп тұрады өткен ол лига екінші кезеңнен ұшқан кездің өзінде лига европаға ойнайды лига европадан ұшқан кезде лига конференцияның төртінші кезеңіне соңғы кезеңіне жолдам бізде бұрындар болды ғой негізі қазақстан премьер лигасының деңгейі жоғары болғаннан кейін біздің шахтер бастап жаңағы астана қостап бірнеше жыл қатарынан ойнаған кезде бізде еуропа лигасына квота болған негізі бірден лига конференция лигасы шыққаннан кейін біз қазір мысалға бірінші раундтан ұшып кететін болсақ бірден лига конференцияға түсеміз ол жерде енді бәрібір де шынын айтқан кезде енді өткен жылы командаларды білесіздер рома бар вест бар мықты ұжымдар көп ол жерде сондықтан ол плей офф кезеңіндегі түсетін қарсыластарыдың да бәсі өте жоғары болады астананың бірден менің ойымша жалпы астана болмаса да тобыл болсын кез келген астананың орнында басқа команда болсын қайрат болсын ақтөбе болсын ол жерде түш, мүмкіндігі төмендейді сондықтан дәл бүгінгі жағдайда қазіргі жағдайда астана үшін өте маңызды бірінші кезеңнен әрмен қарай өту енді жаңа трансфер туралы айтылып қалды ә, ян бароговский келді Та кімдер келуі мүмкін ә, александр маричкин келеді деп жатыр енді жақын арада келіп қалуы мүмкін Ө, сосын мына кімді ыыы көптеген инсайдерлер жалпы сарапшылардың барлығы арман кеңесіп келет деді бірақ келмейтін болды деді ол ғу ыыы естіген бойынша жалған ақпарат ол кеңесов астанадан үй алған ба сондай дейді да соған байланысты ақпараттар өздері таратты өздері таратқан мен ойлаймын бірінші кезекте кеңесовтің жаңағы жалақысын көтеріп алу мәселесі болды деп ойлаймын себебі жаңағы интриганы енді агенттер журналистер солар <Y2> тудырады <ук> ғой содан кейін енді ол ақтөбенің ойынына қатты соңғы он 11 турда әсер етіп жүрген ойыншы негізгі құрамда алаңға шықты ұлттық құрамаға шақыру ұл, алды дебюттық ойынын өткізді төрт бес гол соқты қателеспесем чемпионатта сондықтан ол жас балардың арасындағы интрига өте көп болады негізі футболда осыған дейінгі де болатын мысалға басқа командаға кетейін деп жатыр жаңағы әртүрлі қызығушылықтар танытып енді еурокубоктың алдында ақтөбе үшін өте маңызды арман кеңесов сияқты ойыншыны сақтап қалу себебі екі фронтта ойнағаннан кейін қазақстан біріншілігінде ойнайтын да құрам керек евроубк кубктерде ойнайтын задача қоятын командаларға құрам керек. сондықтан бұл жерде мәселені екі жақты да қарауға болады менің ойымша а басқа шетелден легонерлер бола ма бірақ біз нәрсе айта кетейік асқар есіңде ма былтыр андре филиппович ақтөбеге көшеді деген ақпарат шықты ғой атыраудың жылдың ортасында сөйтіп ол ақтөбеден үй алып қойған екен содан ол ақтөбеге көшпеймін деп айтты да бірақ Ө, жылдың соңында ақтөбеге көшті мүмкін арман кеңесовта үйді сатып алмаған шығар ақтөбенің ол басқа вообще біздің елдің азаматы емес қой жоқ не үй арендовать етті деген ба сондай ақпарат тарады негізі ақтөбеге көшеді деп кәдімгідей сенімді айтылды сол кезде менің ойымша енді арман кеңесов енді амбициясы бар ойыншы ғой жап жас бала екі мың екінші жылы қателеспесем иә ол о, астанада енді барлық жас футболшылар астанадан үй алғысы келеді жаңағы карьерасы енді басталып ақша тауып бастаған кезде сондықтан соны жекелі карьерасына менің ойымша амбициясы болса о, о, оған қатыстыруға келмейтін сияқты жалпы еуропадан үй алып қойса мүмкін, мүмкін. астанада астана, астана чемпионат біткеннен кейін алғысы келетін шығармүмкін жалпы енді жарайды арман сен басқа легионерлер болуы мүмкін бе легонерлер келет деп жатыр бір екі легонерлер келеді деді біреу орталық шепке біреуі жана жаңағы шабуылға қазір Біран нақты кімдерді бірінші кезекте мен ойлаймын астананың қазір құрамы толық легионерлер құрамы да толық сондықтан астана жаңа екі ойыншы алу үшін менің ойымша команда құрамынан кем дегенде бір екі ойыншыны жалға жіберу керек па мүмкін басқа командаларға босатып жіберу керек сияқты зарплатный фонд деген дүние болады ғой қаржылық сондықтан биылғы жылға менің ойымша мен білуімше енді толып тұр сондықтан жалпы ян вороговскийдің өзі жылдың соңына дейін өте аз жалақыға астанаға ойнауға келісім берген деген мен инсайт айта аламын осы жерде оның өзі жаңағы еурокубок ойнау үшін деген дүние бойынша сеніммен келген ал үш жарым жылдық контракттың кемі бес айы ол өте төмен жалақыда астана сапында ойнайды асқарға сұрақ қояйын сен кішкене компетентный адамсың ғой осы жақтан жаңа трансфрм сайты янвроовски төрт жүз мың евроға сатып алды деп айтты ол ақпаратқа астанада ондай ақша жоқ мен біріншіден айтайын себебі біз қанша осы екі жыл болды қатарынан астанаға агентские выплаты жаңағы басқа ойыншыларға қатысты қаржылық мүмкіндігін ол біздің бюджетте қарастырылмаған мүмкін қосымша демеушілердің көмегімен тапқан табыстарынан мүмкін жұмсау мүмкін бараговскийдің келісімшарты жаңағы молимбекпен қай жылға дейін болған жылдың соңына дейін осы жылдың соңына дейін болған осы, осы жыл ыыы мен ойлаймын астана сатып алды деп ойламаймын тіпті Вараговскийдің маусымы аяқталып қалды ол жаңағы ол жердеі зарплатный фонд та болмауы мүмкін Вараговскийде жай ғана келісім жылдың соңына дейін жаңағы жалақы алмайды бірақ бізде боласың шешім қабылдау өз еркіңде жалпы ә, кез келген кәсіби футболшының ә, келісімшартының аяқталуына алты ай қалған кезде ол міндетті түрде басқа клубпен тегін ақ келісіп қоя салады бұл жерде жаңағы мүмкін соңғы алты айдың зарплатасын біз төлеп береміз ба деген ішінара келісімдер болуы мүмкін бірақ ә, моренбек командасы январоск кетпей тұрып бір он бес жиырма күн бұрын ә, левый защитник сатып алған болатын олар уже дайындалып явар кететінін білгендей енді қазір я мына астананың сол астананы, қапталында тимур досмағамбетов бар ямбаовки және Алек саманович ойнай алады бірақ дегенмен де тимур досмағамбетовтың еврокубоктағы несі қауқары дейміз ғой жетіңкірмейді жетіңкіремейді жасы да келіп қалды жасы да келіп қалды және де бізде былай ғой еврокубокта болмасын жаңағы ұлттық құрамада досмағамбетов основной ойыншы емес былай қарап тұрсаңыз январоовский ойнайды солң қапталда астанада да амановичке сенім артты бірақ аманович ә, кішкене қателіктер жіберді сол себепті досмағамбетовты қайттан қойды ә, бұл амалсыздықтан қойылған деп ойлаймын досмағамбетовты менің ойымша олай емес астанада орталық мен мәселе туындап жатыр қазір бірінші кезекте алнкд алған себебі ол жалпы вингер ролінде ойнай алатын ойыншы болғаннан кейін досмағамбетов екеуін алаңға сыйдырып жіберуге болады неге сыйдырмасқа себебі ұлттық құрамадағы екеуін бірге ойнаған тәжірибесі бар алекс аманович қазір енді жарко тамашевич пен разаараянның арасында кішігірім жарақаттары бар еврокубокке дейін толыққанды олар айығып үлгере ма айығып үлгермей ме сондай мәселе туындап отыр енді ашығын айтқан кезде абзал бийсебековты әр жерде позицияда қолданып жатыр габышев бар екі енді основной орталық қорғаушы негізі негіз құрамда жа... жарко тамашевич пен варазата раян екеуі болмай қалса олардың позициясын соңғы кездері иванчич бийсебеков габышев болмаса аманович жауып жүр сондықтан мен ойлаймын қапталда ойнау үшін алды бірінші кезекте ол тіпті сол жақ қапталдағы вингер рөлін атқару мүмкін вараговский в основном сондай болуы мүмкін егер толыққанды қорғаушылардың барлығы толықтай қалып болып денсаулықтары жақсы болатын болса енді мына динамо деген ә, біздің қазақстан клубтары үшін бөтен емес ә, бұрынғы совет кезін айтпаған кезінде ә, соңғы жылдар ақтөбемен де кездесті чемпиондар лигасын ә, қазіргі енді нақты сөздің нақтысы қанша пайызға шаққанда біздің мүмкіндігіміз қандай елу де елу ойын басталмай тұрып елу де елу бүкіл қандай команда болса да тең дәреже бересің ол енді бірінші ойыннан кейін көреміз ғой бірақ енді динамо соңғы жылдары аса қатты мықты деп айта алмаймыз жастарға сенім артады бірақ енді мына соңғы жастар арасындағы еуропа чемпионатынан кейін грузияда жаңа футболдық бум оның алдында хвича шығып мысалы осы маусымда бес миллион евродан жүз миллионға дейін көтеріліп кетті ғой қазір сондықтан ол жақта футболда бір жаңа толқын келіп жатқан сияқты you <laughs> сондықтан бұл жерде ә, енді біздің отандық футболда да жаман емес жаңағ жігіттер жаңағы еуропа чемпионатының іріктеу аясында жақсы ойындар көрсетті жігіттердің бойында бір сенімділік пайда болды әр жағынан алған кезде фактор бар бірақ ең, ең бірінші фактор астананың еврокубк еврокубоктердегі ә, тәжірибесі деп айтуға болады жалпы тәжірибелі бапкер келді ә, футболшылардың ә, ойынға деген отношениесі ақырындап өзгеріп келе жатыр команда қайтадан жинақталып қалды сондықтан бірінші ойын көп нәрсеге көп сұраққа жауап болады ғой астана аренада өтетін ойын бірақ астанада әлі де күшейтетін позициялар бар мысалы марин томасотың ойыны маған ұнақыамай жүр соңғы кездері көп моменттер гол сала алмайды көп андай допты жоғалтып алады атака кезінде соның орнына бір жастау ойыншы келсе кезіндегі тумаси секілді жылдам ойыншы керек секілді астанаға қапталда ойнайтын Өткен ертең еурокубокта мысалы бір екі момент сала алмасаң қарсыластар кешійді Кешірмей. ғой сол себепті тамастың орнына іздей беру керек секілді меніңше енді астанадан бөлек бізде тағы үш команда бар Олар конференция лигасына қатысады біріншісі ол қостанайдың тобылы финляндия командасымен конка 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 деген клуб енді финляндия мен қазақстан клубтары жалпы финляндия мен қазақстан футболы соңғы жылдары жиі жолымыз түйісіп жүр ұлттық құрама деңгейінде де мына уб сияқты командалармен де кезінде хикпен де ойнады астана финляндияда бір ортаң қол еуропалық ұжым ғой футболда Командаларында да деңгейі жаман емес деп айтуға болады Тобыл мен қазіргі мына дәл қазіргі тобылдың мүмкіндігі қандай өйткені Өзде сырттан легендерлер немесе жаңағы ой, жаңа ойыншылар алыен былай айтуға болады мүмкіндігін қазір жартылай финал кубоктың жартылай финалын жауапты кезеңі шешеді егер олар кубоктың финалына шықса келесі жылғы еурокубокке қойылған өздерінің алдына жүктемесін толықтай орындайды себебі астана ордабасы шыққанның өзінде олар міндетті түрде ә, ә, финалға шыққан команда келесі жылы еврокубокте ойнайды деп сеніммен қазірден бастап айта беруге болатын сияқты өйткені медальға таласатын командалардың фавориті ордабасы мен астана болып тұр иә сондықтан төртінші орын алған команда емес кубоктың жеңімпазы жоқ кубок финалға шыққан и финалға шыққан команда еврокубокте ойнайды иә сондықтан қостанайлық тобылда кішкене маусымға деген задачаларын финалға шығу арқылы жоқ жоқ төртінші орын алған команда финалға шыққан команда ойнамайды былтыр ақжайық ойнамады ғой финалға шықты бірақ ойнамады неге ақжайық кіммен ойнады ордабасымен иә ордабасы медаль алды ма а иә иә сондай сұрақ бар да медаль алған команда болса кубоктың финалына шыққан команда келесі жылы еврокубоктерде ойнайды сондықтан тобыл өзінің кішкене болсын өз алдына берілген тапсырманы жүктемені жеңілдетіп алады да еврокубоктерге ден қоюға мүмкіндігі бар ы сондықтан мен ойлаймын финляндиялық жаңа команданы өтуге өтуге толық мүмкіндік бар тобылда себебі құрамы жақсы тәжірибелі ойыншылар бар чемпионатта енді бір аса қатты бір керемет ойын көрсетіп жүрмесе де ұр... жалпы бұл жерде енді ортадағы ойыншылар бар құрамдағы енді марочикин кетіп қалса мүмкін қиындықтар туындауы мүмкін астана сапына бірақ тобылда құрамын толықтырса ол жерде тәжірибелі ойыншылар бар сенімді түрде айтуға болады негізі өте алады деп ойлаймын өз басым сенемін хонка деген команданы ә, былай қазыбек қарап көрдің бе мысалы қандай шама шарқы қандай екен олар ә, көбінесе жаңағы финляндиялық ойыншылардан тұрады құрамында жаңағы жастар құрамасынң финляндияның ойыншылары бар былтыр ә, үшінші орын алған иә өз чемпионаттарында үшшүшінші орын жа... алды ә, ә, қазір алтыншы үзін... орын деген жатыр екен ә, турирге ә. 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 бірақ ә, біз жаңағыдай айтамыз ғой тобыл фаворит көрінеді бұл жерде қарайтынымыз тобылдың құрамын именно биыл селекция жөнінде қарасақ өте нашар болды селекция келген ойыншылар ыыы тобылды жаңа усилять дейді ғой күшейт күшейте алмады күшейтпек түгілі әлсіретіп тастады сосын жаңағы кім кетіп қалды а өзбекстандық игорь сергеев кетіп қалды иә кетті қазіргі тобыл сердж деблеге қарап тұр ғой қазір қазіргі тобыл былтырғы құраммен сол нені ұстап тұр да жаңағыдай кпл да бір халықты ұстап тұр былтырғы құрамның арқасында сол мужиковтың арқасында жаңағы деблеің арқасында тұрған ыы ә, команда деп есептеймін бірақ ә, тобылдың маған тренерінің ұнайтыны олар ә, агрессивный футбол ойнайды олар ә, жаңағыдай ә, неге прессингке қа жатып команда ол команданың басқа команданың ошибкасын жаңағы қателігін көп күтіп жүреді жаңағыдай прессинг жасайды бірақ доппен өздері позициялық шабуыл жоқ иә жоқ позициялық шабуыл жоқ енді тобылдың жаңағы соңғы кездері енді өткен жылдардағы жетістіктері бірінші кезекте қаланың әкімімен тікелей байланысты болды ғой командаға ақша құйылды одан кейін әкім ауысқаннан кейін қазір тобылдың еурокубоктерінің алдында осы алдағы аптада мен қателеспесем басшылық ауысайын деп жатыр кезінде астанада болған санжар сейтқазинов мырза келет деген енді инсайттық ақпараттар бар оның нақты қаншалықты жүзеге асатынын білмеймін бірақ бұл да командаға жаңа серпін беруі мүмкін егер жаңа басшылық келіп жаңа ойыншылардың әрқайсысымен сөйлесіп бапкерге тапсырма жүктеп жаңағы мүмкін қосымша қаржы көздерін тауып осы еурокубоктердің алдында мүмкіндік беретін болса мен ойлаймын бірінші кезекте енді біздің отандық футболда ақша өте үлкен маңызға ие ғой шешеді сондықтан жігіттерге бірінші кезекте мотивация берсе жігіттер ойнаңдар осынша раундқа келсеңдер осынша өтсек осындай жағдайға жетсек сіздерге осындай көлемде жаңа қосымша сыйақы береміз мүмкін сыйақымен мотивация бере ма әлде жаңағы шарттары бойынша мотивация беред ма енді ол ә, басшылыққа байланысты ғой тікелей егер барлық условия мен ойлаймын қостанай футболында бар тобылда себебі манежі тұр осы хонкан өтетін болса былтырғы лига конференцияның полфиналисті базельмен кездесетін болады бұл базель келсе қазақстанға ол үлкен футболдың дамуына әсер етедібірақ ә, бір, ә, бір дерек айта кетейін екі мың жылдары тобыл базельмен ойнаған және де жұмасқалиевтың сол кездегі алыстан соққан голы әлі күнге дейін тарихтың бетінде тұр ол әлі күнге дейін айтылып келе жатыр аха сосын келесі мына не ақтөбе былтырғы премер лигада чемпиондыққа сәл жетпей қалған команда бұл енді екінші кезеңнен бастайды қарсыласмына торпедо кутаси мен сараеваның иә боснияның командасы араласында жеңімпазбен ойнайды сараевада қазір біздің марин аничич ойнайды астананың ұзақ жылғы қорғанысында жауапты жауап берген лидері иә лидер болған қазіргі ақтөбенің мына чемпионатта да енді басын қарқынды бастағанмен кейіннен ұпайлар жоғалтты қазір енді қайтадан команда ұпай жинай бастады андрей карпович енді екі бірдей фронтта команданы жетелей ала ма бұл орайда айтқым келетін осы лига конференция андрей карповичтің дәрежесін көрсететін турнир деп айтуға толыққанды негіз бар бұл ыы ә, былтырғы ақтөбенің құрамы өте мықты жиналды сол себепті ә, оларға уақыт керек болды мұханов кеткеннен кейін ә, состав болды оларды. чемпиондыққа таласады сол кезінде бомбардир болған Жирар Гоу болды шина секілді ыыы келді видемон болды оларда бұл дегеніз ә, карповичтің тренерлік ә, күшін көрсететін турнир ертең сараево немесе торпедо гултасиден өте алмай қалса бұл дегеніңіз тренердің ыыы қателігі ма қателігі емес ыыы дәрежесін көрсетеді дажоқ ойыншылардың да дәрежесіннеге тренердің ғанатеі ақтөбенің құрамы қазір кпл да ең мықты құрамдардың бірі үштікке кіреді бұл құраммен торпедоның болсын сараеваның болсын өтуге қауқары жетеді жоқ олай деп айтпаса еді мысалға босниялық команда мысалға астанаға түссе де қиынырақ қарсылас болатын еді кутаиси де дәл сондай сондықтан жалпы осы балқан түбегі елдерінің командалары негізі физикалық ұм, дайындықтары өте жоғары барлығы ірі денелі сондай ойыншылар бұл жерде мен ойымша ақтөбеге ең қол болатын дүние командалық ойынмен, жанкерлер ойын мен жанкүйерлер факторы деп ойлаймын бірінші кезекте себебі ақтөбеде енді ең футболды жақсы көретін жаңағы футбол атмосферасы атмосферасы бар, бар қала ғой енді де жалпы ұлттық құрама деңгейіндегі ә әңгімеден басталды ғой бағана сол сияқты дүние ғой ал бұл ақтөбеге келетін болсақ ақтөбе прагматичный футбол ойнайды ыыы ә, стилі кішкене келеді бабаянның ойын қазіргі астананың стиліне қорғанысқа жақын қорғанысқа жақын ә, допты көп ұстай бермейді жаңағы қателіктерді күтіп жүріпжылдамдық жылдамдықпен жаңағы бұларда ыыы ә, ақтөбеде қазір ыыы ә, защитник жетіспейді защитасы кішкене слабыйлау мысалы астананың ордабасының құрамындағы қорғаушыларды қарайтын болсақ бәрінің де еурокубокта опыты бар араян болсын тамашвич болсын групповой этапта ойнаған ордабасыда жаңағы сергей малый кезінде астанада групповой этапта ойнады ыыы деген ойыншы ол нефтида ойнады групповой этапта ойнаған ойыншы да ақтөбеде яшин жаңағы пенчиков секілді ыыыресей қасым еурокубокта опыты жоқ және ұлттық құрамада көп ойнай бермейтін ойыншылар да енді шамко біреуі не істей алады деп ойлаймын да шамкода қазір көп ойнап жүрген жоқ соңғы кездері байқаймын бірақ ыыы ә, қорғанысты күшейту керек қорғанысты күшейтетін болса ақтөбенің шабулындағы ә, шабуылындағы жігіттер голды ұйымдастыра алатын жігіттер олар сала алатын соңғы мақтаралмен ойында мынаақтөбе ақтөбе үшін барын салып жүрген бұл уго видемон екені көзге yeah. көрінді де і француз футболшысы былтыр жарақат алып қалды да біраз ойындарға қатыса алмады енді биыл қайтадан өзін көрсетуге тырысатын сияқты ал мына қарбат шабуылшысы филиппиш қайда кетті қазір Бапкер бапкермен арада бір кикілжің болды деген әңгімелер бар ол филиппович өз андай ойыншы да командасы соған ойнаса ғана ойнайтын ойыншы кезінде атырау тек қана филипповичқа ойнады ол атыраудың кезінде де атыраумен кішкене кикілжің болды оларда жаңағы тренермен сол секілді бұл бол бар ойыншы да кішкене сол шығармашылық ойыншы ғой иә пространствоны жақсы көретін жалпы енді тәртіпке аса көп бағыа бермейтін жалпы енді қазақстан футболнда мен ойлаймын бірінші кезекте тәртіп болмаса негізі нәтиже болмайды м оны бірнеше жылдар тәжірибе барлығы дәлелдеген сондықтан бізге ондай ойыншылардың жалпы бір топовый командаларға сіңісіп кету өте қиын видеома мысалға арасындағы енді кикілжің -кик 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 байқалып қалды ғой мен ол жерде мен ойлаймын жаңағы бір екіге бір үшке бір шыққан шабуылдарда енді бірінші кезекте жаңағы ақ... видеоман мен жаңағы филипповичтің арасындағы қарым қатынаста мақтаралмен ойыннан кейін байқалып қалды жалпы енді ол екіде екіке бір болмаса үшке бір шыққан шабуылдардың бірінде дұрыс пас бермеді ма шешім қабылдамады ма мен өз басым ол ойынды көрген жоқпын тек қана рамазан кариновтың соққан голын көрдім сондықтан мен ойлаймын ондай кикілжіңдер негізі болады бірақ енді кезінде осы дәл, дәл осы мақтаралмен мен астана, астананың екі ойыншысынын арасында абзал бисеев пен қақпашы чондричтің арасында да ә, сөз таластырулар болған бірақ енді ә, ол команда ішіндегі атмосфераға мүмкін әсер етуі мүмкін бірақ дегенмен егер командада бір жақсы ауызбіршілік болса команда бір бірін тыңдата алатын болса ә, капитан жақсы болса ол мәселені бірден шешіп келесі күні екеуі қол алысып әйтпесе барлық да жігіттер ғой ондай проблема болмау керек негізі бірақ енді филипповичтің амбициясы ә, толыққанды негізі құрамда ойнайтын басқа командаға ауысу сияқты көрінеді маған бірақ тобыл туралы ақпарат болып жатыр ә, тобыл оларға филиппович ақтөбеде берген айлықты бере ала ма деген сұрақ бар да бұл жерде ә, меніңше бұл филипповичке ә, атырау жаңағыдай ә, кішкене амбициясы төмен командаларға өткенде осы сен айт, айттың ғой жоқ ол еврокубок үшін барды ғой бірінші кезекте ақтөбеге сондықтан ол тіпті қосалқы құрамда болса да командамен жүре беруге дайын деп ойлаймын енді оны қуып жүрмесе со негізі потенциалы өте жақсы ойыншы ғой былтыр өзін дәлелдеді деп ойлаймын просто бұл жерде бір сұрақ бас бапкер оны қалай пайдалана алып жатыр ма деген сұрақ менің ойымша көбірек сұрақ болу керек сияқты негізі да, ол ойыншын алған кез кез ойыншыны алған кезде енді кез келген ойыншыны бапкер шешімімен алады ғой енді негізінен мысалы бапкерге жаңағы спорт директорлар агенттер келіп көрсетеді мынау ойыншыны алсақ қалай болады ол енді үлкен жаңағы трансферлік кеңес арқылы келетін ойыншылар ғой тіпті бірінші кезекте легионерлер сондықтан мен ойлаймын бас бапкер оны жайдан жай алған жоқ бірақ енді бір ә, мүмкін жаңағы разочарование дейді ғой алғаннан кейінгі оның жаттығу жұмыстарына деген отношениесі өзгерді ма мүмкін полядағы оның ұ, талаптары бас бапкерге ұнамай ма мүмкін арада бір қандай да тәртіптік жағынан кикілжіңдер бар ма оны біз біле бермейміз ә, команданың ішкі кухнясын сондықтан бас бапкер қалай шешім қабылдаса ол енді футболшы қандай шешім қабылдайды ол соған байланысты тікелей бірақ ә, ең осы еурокубоктағы ең ә, несі ә, жоғары потенциалы жоғары келесі кезеңге ақтөбеден қарсыластары деп ойлаймын өйткені астанада грузияның чемпионы түсті ордабасыға легия түсті ыыы ә, шахтерға ә, тобылға хонка түскенмен тобылдың өзінің дәрежесі төмен болып тұр ақтөбенің құрамы жақсы ә, үш үштікте келе жатыр қарсыластар қарсыластар торпедо кутайси деген мысалы торпедо Кутайси бір жылдары ордабасыда өз алаңында екіде нөл өтіп сырт алаңында екеде нөл өтіп жүрген команда сараеваа келетін болсақ ол боснияда футбол қатты дамығанымен ол жерде ыы местный чемпионат төменгі дәрежеде мысалы былтыр ин болды да чемпион тобылда көп мүмкіндік болды сол жеікте өтетін өз алаңында өздерінің қателіктерінен өте алмады ол ас тасып бара жатқан команда деп сараево деген команда өтуге қауқары жетеді деп ойлаймын енді жаңа кім сен айтып қалдың тағы бір команда ол ордабасы мен лига енді лига деген енді атақ даңықы да кезінде енді чемпиондар лигасында реал мадридтермен бір топта ойнаған команда қазір енді бұрынғыдай емес сәл түсті деңгейі есесіне біздің ордабасы осыған дейінгі жылдармен салыстырғанда құрамы күшейді және де чемпиондыққа деген бір амбициясы қалыптасып келе жатыр польша мен қазақстан командалары арасындағы енді тағы бір тартыс ордабасының чемпиондыққа мына ішкі чемпионатқа мән береді ма әлде еврокубокқа да қатар алып жүруге тырысады деп ойлайсың ба мен бірінші кезекте ойлаймын еврокубок кез келген футболшының арманы ғой ойнау мен легия мен астана ойнаған кезінде, кезінде польшада болғанмын ол жақты жанкүйерлері енді өте, өте мықты біздегі жанкүйерлерді бір ең мықты ақтөбе болса ақтөбені бір екі үш деп сеніммен айтуға болады мысалға мүмкін қателесемін жаңағы ақтөбе ақтбеге де кеткен польшаның yeah, бірақ енді жалпы Легия клубының жанкүйерлері өте мықты команданың ойынына тікелей әсер ете алатын ол жақта -да бар командалық ойында бар инфраструктура дейді ғой инфрақұрылым да бар барлық мүмкіндіктері бар бірақ сырт алаңдағы кездесудің жаңа жоғарыда айтқандай нәтижесі шымкенттегі ойынға өте қатты әсерін береді нәтиже егер енді өткен жылғы астана сияқты раковтен ұтылған сияқты бес нөль алты ұтылып қалатын болса мүмкін шымкенттегі ойынға жанкүйерлер жиналмауы мүмкін егер жаңағы бір болмаса тең нәтиже сырт алаңда тіркелетін болса ә, шымкенттік жанкүйерлерде биыл қазақстан премьер лигасының өзіне он тоғыз мың он алты мың жанкүйер жинап жатыр сондықтан жанкүйерлер факторы да бұл жерде көп әсер етеді енді ұлттық құраманың ойындарынан оны тікелей байқап жатырмыз ғой жанкүйерлер алға жетелесе жаңағы жігіттерде бір сондай атмосферада ойнап үйреніп баяғыда мысалға астанада болатын мандраж ұстап мысалға көп жанкүйер жиналса допты қайда тебетінін білмей бірақ енді қазір профессионалдық деңгейі футболшылардың артты футболға деген отношениесі өзгерді футболшылардың еврокубоктерде бірнеше жыл қатарынан ойнады нәтижелер көрсетті сондықтан мен ойлаймын ордабасын бірінші кезекте әрине ішкі чемпионатқа дейін қоятыны анық себебі кез келген қазақстандық команда отандық команда еврокубоктегі жолын чемпиондар лигасынан бастағысы келеді себебі бағана жоғарыда айтқандай ол жолмен еврокубоктың топтық кезеңіне түсу жеңілірек жаңағы командада бір стабильность дейді ғой ә, тұрақтылық байқалмайды кішкене мысалға абдухаликов маусымның он бір турын жақсы өткізеді қалған үш турында мысалға отырып қалады өзін жоғары деңгейде көрсете алмай қалады керісінше ә, екінші өзбекстандық ойыншы маусымның басында Умаров кішкене онша ойнай алмайды да одан кейін пайдаланады енді бауыржан исламханның жарақатынан кейін алаңға қайта о екі ұралу. қақпашысы бар сосын иә екі қақпашыны кезек кезек пайдалану ол да бір өте үлкен мәселе себебі тонуста болмайды ойыншылар сондықтан бұл жағынан қиын негізі ордабасының келесі кезеңге өтуі процентпен есептейтін болсақ қырық па отыз да жетпіс дейінші лигиа ма лигян өйткені легия былтыр спартак былтыр емес оның алдыңғы жылы қатысты ғой ол былтыр қатысқан жоқ ө, лига чемпионовқа а еврокубокқа алдыңғы жылы қатысқан кезде спартак москваны жеңді лестерді жеңді одан кейін лига чемпионовтың жолында олар Буде глинд деген команда бар ғой өте өте мықты соны төрт те бір қылып жеңген одан кейін динамо загребті за жеңген команда сөйтіп ол плей офф кезеңінде жаңағы динамо загребті өз алаңында жеңіп сырт алаңда да де нөл отырып пенальтиден ұшып кеткен бол плей оффта ұшып кеткен команда тұғын сол себепті легияның құрамында жаңағы Балт салмын капустка секілді анауекі мың он алтыншы жылы еурода жақсы ойнап лестердің құрамына алынған біздегі жаңағы ұлттық құрама деңгейіндегі болып жатқан бумның арқасында ордабасыда мысалы шымкентте биыл жанкүйерлер ашығын айтқан кезде өткен жылғылармен салыстырған кезде бір төрт есе көбейді деп сенімен айта болады сосын жаңағы ұлттық құраманың бір шоғыр ойыншылары бір команданың құрамына жиналды мысалы ордабасын сапына асхат тағыберген бауыржан исламхан сергей малый шайзада сейт кандидат ойыншы темірлан ерланов осы жігіттер жаңағы ө, бізде жаңағы мысалға астананың сапында жаңағы марин тамасов лидер болса шымкенттік құрама сапында бір отандық ойыншылар лидер да сондай бір факторлар бар басқа ойыншылар шетелдік ойыншылар керісінше жаңағы асхат тағыбергеннің болмаса бауыржан исламханға жаңағы артынан еруге дайын да екендіктерін соңғы кездесулер осы чемпионаттың барысы көрсетіп жатыр кезінде оны астанада бас бапкер болған роман григорчук дәлелдеген астанадан болсын қазіргі ордабасының бюджетімен салыстырғанда өте екі үш есе төмен үш түрлі командамен еурокубоктың топтық кезеңіне шыққан ешқандай условиясыз мысалға сол сияқты жалпы шуға болады кез келген ұйымды біріктіре алса себебі енді адиев бапкер де айтты ғой мысалы ұлттық құрама деңгейінде салыстыратын болсақ команданың ішіндегі жақсы бір атмосфера футболшылардың физикалық дайындығы енді әрине жарақаттан аман болсын деп тілейміз осы ертеңгі ойын көп нәрсені ордабасы мен астанаға қатысты пікір білдіретін кезде ертеңгі жартылай финалдық ойын біраз нәрсені шешеді егер команда құрамындағы лидерлер мүмкін осы маңызды кездесудің алдында жарақат алып қандай да бір тосын сыйлар бірдеңе орын алып қалып жатса ол әрине тікелей әсер етеді астананың да ордабасының да ойынына бірнеше команда құрамында екі үш лидер ойыншылар бар позициялардағы ойыншылар бар сол сол ойыншылар жарақат алып қалмасын деп тілейміз әрине барлық ойыншылар толық құрамда дайын болып келсе команда нәтижеге екі командада нәтиже көрсетуге қауқарлы деп ойлаймын сол кезде ішкі чемпионаттағы да тартыс жалпы төрт команда біздегі барынша көп кезеңін өтсе деп ойлаймын мен еврокубоктардің сол кезде ішкі чемпионаттағы тартыста да әділ деңгейде өтеді себебі қазір мысалға астана ә, жаңағы динамоны өтіп еврокубоктың топтық кезеңіне шығып басқа командалар шықпай қалса онда чемпионаттағы тартыс бір команданың ығына қарай кетіп қалуы мүмкін себебі ордабасы ә, лигадан ұшып кетіп таза күшін чемпионатқа салады сол кезде ә, бір белгілі бір деңгейде бәсеке дұрыс ә, орын алмауы мүмкін себебі астана жаңағы ішкі чемпионаттың ойындарында екінші құрам шығарып қалуы мүмкін мысалы кубокке басқа құрамды жіберуі мүмкін ал ондай бізде скамейка жоқ қой командаларда біздің қазақстандық командаларда сондықтан сол жағынан келгенде әділетсіз... әділетсіздік әділетсіздік емес ол енді жалпы мықты кез келген жағдайда өзін дәлелдеу керек қой бірақ енді біз жаңағы манчестер сити болмаса ливерпуль болмаса барселона сияқты жаңағы құрамымызда толыққанды екі құрамның ойыншылары бар команда емеспіз ғой оған біздің бюджетімізде болмаса біздің қаржылық мүмкіндігімізде инфрақұрылымымызда сәйкес келмейді себебі ордабасының негізі кішкене шабуылға ойыншық керек секілді меніңше жаңа өзің айтып кеткендей шахбоз умаров бобир абдухаликовтар еврокубокке түгірі қазақстан премьер лигасында көп гол салып жүрген жоқ өзім байқап отырсың сол себепті кішкене трансферлік жағынан жұмыс істесе бұларға ертең лигаа өтуге шама шарқларын жеткізуге дарбоны береді дегендей әңгіме болды ғой астана дарбоыендір орталық шабуылшы ордабасыға менің ойымша керек деп ойлаймын орталық шабуылшы себебі айбар жақсылықов конкуренцияны жеңе алған жоқ әлі күнге дейін садовский бірде ойыны былай бірде былай сондықтан ордабасы да осы жа тұңғышбаевты мысалы орталық шабуылшы ретінде пайдаланып жүр тіпті мен миыма кіріп шықпайды оны енді қазақстан премьер лигасы деңгейінде кубок ойындарында мүмкін пайдалануға болатын шығар бірақ жалпы еврокубоктерге жаңа қазыбек дұрыс айтасың шынымен де толыққанды тоғыздық тол дейді ғой иә yeah. шабуылшы керек бір мықты дарбон ойыны ордабасыға келсе жүріп кететін секілді меніңше астанада кішкене жетіспейді көрініп тұр ыыы ә, дәрежесі бар ол ойыншының анау ыыы ә, завершающай стадия дейді ғой жаңағы соңғы нүктесін қоятын кезде кішкене сасқалақтап ыыы ә, дұрыс істей алмай бірақ екі үш ойыншыны алдап кетіп кәдімгідей мүмкіндіктер ыыы ә, жасайды ұйымдастырады А ордабасыда ыыы ә, нағыз сондай ойыншы керек өйткені бобр абдухоликов жаңаы столтың не ойыншы емес стол болып ойнайтын ну больше вингер ғой екеуі больше вингер ғой иә басқа нағыз тол ойыншы керек садовский столп ойнайды бірақ оның дәрежесі кімге қарағанда дарбоға қарағанда төмендеу сол себепті дарбо барса ордабасыда вегяны өтуге де бірақ енді астанаға ол үшін шабуылшы керек абатты абаттың айырбастайтын бәріір еврокубокте алады деп ойлаймын ол уақыт көрсетеді уақыт көрсетеді ол да енді осы подкаст шыққанша мүмкін алып қалатын шығар <laughs> ойыншы иә енді төрт команда ғой енді жылда енді соңғы жаңаы астанадан кейін міне тоқтап қалдық біздің топтық кезеңге шыққан командалар болмай қалды енді бір қайрат арасында конференция лигасының топтық кезеңінде ғана ойнады әсіресеенжаңа еуропа лигасы чемпиондар лигасында командаларымыз болмай жүр соңғы кездері топта ойнайтын ендіоы осы, осы нәрсе биыл болады деп үміттенеміз енді келгендеріңізге рахмет тілектеріңіз болса командаларға айтатын соңғы бірінші кезекте барша жанкүйерлерді сон осы еврокубок маусымының басталуымен құттықтаймын қазақстанға енді чемпиондар лигасы қайта оралып жатыр бұл біз үшін өте жақсы енді жылда оралады ғой бірақ енді астанаға оралғанына өте қуаныштымын еліміздің ең басты стадионында ойындар тамашалаймыз біз енді өзіміз астанада бес жыл қызмет жасасақ та одан кейін еврокубоктың топтық кезеңін жалпы көрмей қалдық бірақ енді осы жылы мен міндетті түрде ойлаймын жаңа құраммен жаңа басшылықпен мүмкін жаңа ойыншылармен астана жақсы жетістікке жетеді әрине басқа да ордабасы сапында ақтөбе сапында тобыл сапында менің бұрыннан таныстарым достарым ұлттық құраманың ойыншылары ойнайды ол жігіттерге де өте үлкен сәттілік тілеймін қандай жағдай болмасын біздің төрт команда еврокубок кезінде біз отандық командаларға жанкүйерміз бірінші кезекте сондықтан сол командалар өте жақсы нәтиже көрсетсе деп ойлаймын бірінші кезекте менің тілегім осы құрметті командалар құрметті ойыншылар осы еурокубоктерде неғұрлым әрі қарай өткен дұрыс деп ойлаймын өйткені ертең ә, ә, сентябрь айында бізде ұлттық құраманың ойындары келе жатыр соған байланысты опыт жинайды команда мысалы еурокубокта жиналған опыт ол ұлттық құрамаға да беріледі әжептәуір опыт болады қазіргі ұлттық құраманың ойыншылары мысалы габышевты айтып қарайтын болсақ былтыр ә, лига конференцияда әдемі өнер көрсетіп ыыы төртінші кезеңге дейін жетіп стиаамен ойнап ыыы ойнап опыт жинап келіп ұлттық құрамада керемет өнер көрсетті сол себепті неғұрлым әрі өтсек соғұрлым команда үшін жақсы соғұрлым қазақстан футбол дамиды деп ойлаймын ал жанкүйерлерге тек алғыс тілеймін алғыс айтам. біздің подкастты қараңыздар ыыы жанкүйер болыңыздар стадион толтырыңыздар So, yeah. енді қазақстанның кез командасының жаңағы нәтиже әкелуі ол біздің рейтингті көтерілуімізге ой yeah. кестесінде әсер етеді сондықтан барлық командаларға сәттілік тілейміз сіздерге келгендеріңізге рахмет осымен подкастымызды аяқтаймыз тағы <реш> ә, да алдағы ә, командалар жақсы нәтиже көрсетіп жатса сіздерді шақыратын боламыз барлықтарыңызға рахмет рахмет